Армысыз көрермен, технологиялар мен техникалар озған заманның ең қызықты жаңалықтары IT News бағдарламасында. Алдағы 10 минутта сіздермен бірге шолушы Жалғас Азғанбаев. Ендеше бүгін көретіндеріңіз. Жүк көлігі және спорттық электрокар. Илон Масктың тұсаукесері қалай өтті? Германиялық заманауи пойыз немен ерекшеленеді? Үтіксіз киімді қалай үтіктеуге болады? Өткен аптаның басты жаңалығы Илон Маск болды. Тесла басшысы компанияның тұңғыш электрлі жүк көлігінің тұсауын кесті. Тесла Семитрак 8-ші класты ауыр жүк көліктеріне қатысты болды. Бірақ көптен күткен тұсаукесер тағы да бір жаңа көлікпен толықтырылды. Жүк көлігімен қатар Илон Маск көпшілік назарына 4 орынды спорттық электрокарды көрсетті. Енді Roadster электрокары әлемдегі ең жылдам сериялық авто атануы мүмкін. Семи жүк көлігінің сыртқы бейнесі бұрын көрсетілген ресми жарнамалардан тек сәл ғана өзгеше. Көлік бейтаныс қуаты бар 4 тәуелсіз қозғалтқыштармен жабдықталған. Масктың айтуынша, 36 тонна салмағында толық жүктелу кезінде Семи 20 секунд ішінде сағатына 100 км жылдамдығымен жүре алады. Ал жүктелмеген кезде бұл жылдамдыққа 5 секундта жетеді. Толық зарядта жүк көлігі 800 км-ге дейін жүре алады. Сондай-ақ аккумуляторлы батарея жарты сағат ішінде 80%-ға дейін зарядталады. Tesla Semi әйнегі көтеріңкі беріктігі бар арнайы күшейтілген әйнектен жасалған. Компания иесінің айтуынша, кәдімгі жүк көліктері қоймаларға ұқсаған сәтте Tesla жүк көлігі оқ принципімен жобаланған. Аэродинамикалық қарсыласу коэффициенті 0.136. Кабинада бір адамға орын бар, және ішінде тұрып тұруға да болады. Жүргізуші орны салон ортасымен әйнекке жақын орналасқан. Руль доңғалағының екі жағында сенсорлы экран бар, бірақ ұйықтайтын орын жоқ. Tesla Semi жарты автономды жүру жүйесіне иленген. Осы арқылы өз жолағымен жүріп, қауіпті кезде жүргізушісіз жол жағада тоқтай алады. Аккумуляторлы батарея алдыңғы және артқы доңғалақтар арасында орналасқан. Соқтығыстардан қорғалу қарастырылған. Күші ауырлық орталығы қосымша тұрақтылыққа көмектеседі. Дизельді жүк арбаларға қарағанда операциялық шығындар шамамен 1 доллар 26 центті құрайды. Өндіруші кепілдігі 1 миллион 600 мың километр. Tesla Семитрак өндірісі 2019 жылға жоспарлануда. Сатылым бағасы белгісіз. Tesla Roadster спорткарына келетін болсақ, төбесі алмастырылатын толық жетекті электрлі көлік 1.9 секундта сағатына 96 км жылдамдығына дейін бара алады. Осылай қала берсе, 2 секундқа жетпей жылдам жүретін тұңғыш сериялық автомобиль атануы мүмкін. Илон Масктың айтуынша, максималды жылдамдығы сағатына 400 км-ден асады. Айта кетсе, қазіргі таңда ең жылдам сериялық автомобиль сағатына 447 км-ге жеткен Koenigsegg Agera RS. Tesla Roadster-де 3 электроқозғалтқыш бар. Біреуі алдыңғы өсінде, қалған екеуі артқы өсінде орналастырылған. Аккумуляторлы батарея сыйымдылығы сағатына 200 кВт. Бір зарядта 1000 км-ден көп жүре алады. Спорткар сатылымдары 2020 жылы басталады. Ең арзан бағасы 200 мың долларды құрайды. Маск көліктердің тұсауын кесіп жатқан сәтте өзі басқаратын SpaceX компаниясы ракеталық қозғалтқыштардың сынақтарын өткізетін полигонды көрсетті. Полигон Техас штатындағы Макгрегор қаласында орналасқан. Арнайы бейнероликте 4000 акр көлемі және 12 сынақ алаңы бар база көрсетілген. Базада тәулігіне 18 сағат және аптасына 6 күн ғарыш техникасының сынақтары өткізіледі. Көріп отырғаныңыздай, видеода сынақты іс-шаралар өткізілетін жергілікті инфрақұрылым көрсетілген. SpaceX компаниясы ғарыш аппараттарын Калифорниядағы штаб-пәтерде құрастырып жатса да, барлық сынақтар Макгрегорде өткізілуі тиіс. Бейнероликте Falcon 9 ракетасының бөліктері де көрсетілген. Super Draco сұйық ракеталық қозғалтқышы және Dragon капсуласы бейнеленген. Барлығы стратегиялық оқты тестілеу өтуде. Falcon 9-ға орналастырылатын Merlin қозғалтқышының сынақтары да бар. Болашақ көп нысаналы аса ауыр BFR ракетасына арналған Raptor ракеталық қозғалтқышының көрсетілгені белгісіз. Айта кетсек, Илон Маск бір сұхбатында өзінің 5 балалы болғанымен жалғыздықпен күресіп жүргенін айтқан. Күресуге сүйетін іс және қоршаған адамдар көмегін тегізуде. Ал ракеталық қозғалтқыштарға толы видео оның ғарышқа деген сүйіспеншілігін көрсетеді. Илон Маск Лос-Анджелес қаласының астында тоннельдерді қазып жатқан сәтте SpaceX компаниясының экс-инженері ірі қалаларға жылдам жолдар әзірлеуде.
Кезінде Масктың басқаруында болған Борган Бен Броган автомобильді магистральдерге екі қозғалыс жолағын қосатын болды. Ол жолақтармен сағатына 230 километр жылдамдығымен ерекше көліктер жүре алады. Арриво аталған бұл жоба Колорадо штатының көліктік басқарылуымен осындай жолдың құрылысы жөнінде келісім орнатты. Жоба кез келген адамға қала айналасындағы алыс емес қашықтыққа ешқандай кептелесіз баруға көмектеседі. Мысалы, Денвер қаласындағы әуежайға 55 минуттың орнына 9 минутта жетуге болады. Ресми видеоға сүйенсек, жылдам жолдағы көлік басқарылуы жүргізушіге беріледі. Арриво трассасымен жүруге адам және жүк тасымалдауына ерекше көлік құралдары керек болады. Олар жолмен магнитті левитация көмегімен жүріп, аса жылдамдық көрсеткіштеріне жете алады. Бірақ қажет болған сәтте кәдімгі жолдармен де жүре алады. Жобаның техникалық сипаттамасы белгісіз, бірақ осындай жолдың бірінші телімі Денвер әуежайының қасындағы E470 ақылы трассасының бойында орналасады. Жол құрылысының аяқталуы 2019 жылы жоспарлануда, ал жолаушылар тасымалы 2021 жылы басталады. Көптеген көлік кептелісі және экологиялық ахуал заманауи қалаларда велосипедпен жүрудің сұранысын арттырады. Велосипед әрине адам денсаулығына пайдасын тигізіп, қоршаған ортаға кедергісін келтірмейді. Ал бұл көлік құралдарының жарамдылығына Еуропада кішігірім, бірақ қолайлы автоматты жуу құралы пайда болды. Енді кәрі құрлық тұрғындары автомобильдермен қоса велосипедтерін де әрдайым тазалықта ұстай алады. CycleWash Duo құрылғысының әзірлеуші Сашин Кумар. Оның ойынша құрылғыны жеке қолданушылар және қымбат велосипед иелері сатып ала алады. Сондай-ақ велосипед жуу қала айналасында немесе трасса бойында орналасуы мүмкін. Автомобиль жуу секілді ақылы желілер бола алады. 113 литр су сақтау қоймасына еленген. Бір велосипедке шамамен 40 градус температурасында 500 миллилитр су жеткілікті. Жуу айналмалы щеткалар көмегімен болады. Пайдаланылған суды қайта пайдалануға болады. Велосипедтің алдын ала және толық жууына арналған бөлек бір күші бар. Бір жуу процесіне 3 минуттан 5 минутқа дейін уақыт кетеді. Төлем смартфондағы мобильді қосымша және PayPal жүйесі арқылы QR-код көмегімен ұйымдастырылады. Германия және Австриядағы қызмет бағасы 5 доллар 25 центтен 9 доллар 99 центке дейін болады. Ал германиялық Deutsche Bahn корпорациясының ойынша, пойыздар заманауи гаджет пен автомобильдер дамуынан артта қалуда. Осыны ескерген неміс темір жол басшылығы бұл қозғалыс түрінің концепциясын қайта қарауды жөн көрді. Нәтижесінде компанияда қоғамдық көлікке жаңа көзқарас туындады. Олар жолаушылардың жасына, жұмыс түріне бағдар алатын Айдинзуп пойызын әзірледі. Пойыз жолаушыларға максималды қолайлылықты ұсынғалы отыр. Ішінде фитнес орталық, күшейтілген дыбыс басу және жеке кресласы бар вагон да бар. Осыған қоса үлкен экранды аймақтар және ойын бөлмелерде қарастырылған. Әзірлеушілер пойыз артқа қарай жүргенде өздерін жағымсыз сезінетін жолаушылардың да қамын ойлаған. Ол кезде арнайы механизм көмегімен креслолар керек жаққа қарай айналады. Айдинзуп концепті көпшілікті қызықтырды, бірақ оны іске қосу оңай шаруа емес. Айта кетсек, мамандарда пойыз қозғалысы кезінде жолаушылардың қауіпсіздігін ойластыру мәселесі алда тұр. Енді роботтар жаңалықтары. Америкалық Boston Dynamics компаниясы тағы да бір жаңа өніммен робототехника әлемін таң қалдыруда. Олар Атлас роботын паркур негіздеріне үйретті. Спортшылар секілді әртүрлі кедергілерден робот секіріп өтіп, тіпті керек болса, артта сальто жасай алады. Бастапқы сәтте Атлас ойлы қырлы жермен жүруге, екі аяғымен қоса жүк тасымалдау немесе кедергілерден өтуге қолдарын қолдануға әзірленген болатын. Бірақ кедергілерден секіріп өтуді және сальто айналуды ешкім күтпеген. Әрине, робот бұл мүмкіндігімен таң қалдырды. Айта кетсек, видеода роботтың жерге қонған кезінде өз қалпын сақтай алмаған кезі де көрсетілген. Әзірлеушілердің айтуынша, секіруден кейін роботтың тепе-теңдік қалпын сақтау оңай емес. Күнделікті киетін киімімізді керемет үтіктеу әрқайсымыздың қолымыздан келмейді. Келсе де көп уақытты алады. Британиялық әзірлеушілер осыны ескеріп, Effie үтіктеу смарт жүйесін әзірледі. Оның ішіне жуылған киімдерді салып, біршама уақыттан кейін кептірілген және 100% тамаша үтіктелген киімдерді алуға болады. Модель оңай басқарылуымен ерекшеленеді. Осыған қоса киім сұрыптауын қажет етпейді. Тек қана арнайы жылжымалы ілгіштерге құрғақ және су киімдерді орналастыру қажет. Бұл техникаға тек джинсалық мата және мақта ғана емес, жібек, жасанды жібек, шифон және полиэстер де жарамды.
12 киімнің үтіктелуіне шамамен жарты сағат жұмсалады. Эфи суды ауыстырмалы қоймадан алады, яғни су құбырына қосу қажет емес. Сондай-ақ модель дөңгелектерге орналастырылған. Құрылғы жұмысы аяқталған соң оны басқа бөлмеге қою өте жеңіл. Арнайы қосымша арқылы құрылғы жұмысын қадағалауға болады. Ол жұмыс барысын Bluetooth каналы арқылы жинайды. Эфиге алдын ала тапсырыс беру келесі жылдың наурыз айында басталады. Бағасы шамамен 699 стерлинг фунты. Бүгінге IT әлем және технология жаңалықтарының реті осындай. Бағдарламамызда ABC TV KZ сайтынан және YouTube желісінен көре аласыздар. Келесі жүздескенше, Атамекен бизнес арнасы әрдайым қосулы болсын.